Сәлем достар, қазір сағат 1:12 кетті. Артындағы рюкзакта палатка және келесі аялдама. Бурабай! Очень душно. Былай өткізесің ғой, да? Палатка дайын. Осындай палатка 2 адамға, іші өте кең. 3 жыл бұрын мен осы палатканы 16 000 теңгеге алғам, қателеспесем. Бурабайға келген басты себебіміз көл, бірақ біріншіден тамақ ішеміз. Өте дәмді. Сосын Әйгерім осындай пирог пісірді. Да? Блин, сағат. 1, 2, 3. Уху! Қазір күн батып жатыр, адам азайды. Бурабай шынымен тап-тамаша жер.
орман, көл. Ауа райы керемет. Мусорка іздеп жүрміз. Таптық. Туалет жабық екен. Екінші дәретхана таптық. Қазір көреміз, ашық па, жабық па. Екінші дәретхана сағат 9-ға дейін жұмыс істейді екен. Біз 8-ден 59 кеткенде келгенбіз және видео түсіре бастадық. Сосын Татешка, апашка келді да, не түсіріп атсыңдар, анау ашайын ба туалетте? Иә, ашсыңыз. 150 теңге бір адамнан. Плюстары іші таза, суы бар, бірақ минустан свет жоқ, қағаз жоқ және ақылы. Бірақ олар частниктар, оларды да түсінуге болады. Ал мемлекеттік дәретханалар олар істемейді, жабық. Негізі кез келген елдің туризм қаншалықты дамығанын осы дәретханалар арқылы көруге болады. Палатка ішінен қазір әдемі көрініс болады. Біз ұйықтайын деп жатырмыз. Дала қап-қараңғы, тек табиғат дыбыстары ғана естіліп тұр. Қайырлы таң, достар. Біздің таңымыз міне осылай басталды. Ё-моё, как сук. Су қандай, тап-таза? Жам, қалай ұйықтадың? Күшті. Будильник сағат 7-де тұрдым. Прям вообще кайф. Адам жоқ. Тіптейш. Палаткамен шығып тұрмыз. О, неужели? Бізде түскі асқа роллтон, газовая плита болмаған соң қайнаған суды іздеп шықтық, таптық. Бір дүкеннің ішінен